клиникалық дарды аталуы, жүрек аускультациясы. Қажетті құрал жатықтар, 5 жасар бала манекені және фонедоскоп. Жүрек аускультациясы жасап кездегі негізгі ережелер. Шусыз, тыныштық жағдайда, науқас жатқанда, тік тұрғанда, қажеттілігіне байланысты жүктемеден кейін, дерт түріне байланысты сол жанында, митральды қақпақшада еңкейтіп, ауырталды қақпақшада жүргіздіреміз. Жүрек аускультациясын жасаудағы іс-әрекеттердің реттілігі. Бірінші, митральды қақпақшаны тыңдау. Жүрек ұшы түрткісін пальпация арқылы анықтап аламыз. Сол жерді тыңдаймыз. Қалыпты жағдайда екінші тон тыңдалады. Екінші тон жақсы естіледі. Келесі аорта қақпақшасын тыңдаймыз. Төстің оң маңы екінші қабырға аралықты табамыз. Осы жерді тыңдаймыз. Қалыптыда екінші тон тыңдалады. Екінші тон жақсы естіледі. Үшінші, өкпе бағанасы қақпақшасын тыңдаймыз. Төстің сол маңы екінші қабырға аралықты табамыз. Осы жерді тыңдаймыз. Қалыптыда екінші тон тыңдалады. Екінші тон жақсы естіледі. Келесі үш жармалы қақпақшасын тыңдаймыз. Төстің семсер тәрізді өсінісінің негізін табамыз. Сол жерді тыңдаймыз. Қалыптыда екінші тон тыңдалады, бірінші тон жақсы естіледі. Келесі аорта қақпақшасын қайта тыңдаймыз. Төстің сол қырына 2-3, 3-4 қабырғалардың жанасқан жерін табамыз. Осы жерді тыңдаймыз. Қалыптыда екінші тон тыңдалады, екінші тон жақсы естіледі. Жүректің бірінші және екінші тонын ажырату. Бірінші тон жүрек ұшында және үш жармалы қақпақша нүктесінде жақсы естіледі. Екінші тон жүрек негізінде жақсы естіледі. Бірінші тон төмен, ұзақ және үлкен үзілістен кейін тыңдалады. Екінші тон биік, қысқа және кіші үзілістен кейін тыңдалады. Бірінші тон ырғағы жүрек ұшы түрткісімен ұйқы артериясының соғуына сәйкес келеді, ал екінші тон ырғағы сәйкес келмейді. Бірінші тон систолалық, бірінші тон диастолалық. Бірінші тонның 4 құрастырушысы бар, ал екінші тонда 2 құрастырушы дыбыс.